Ассаламу алейкум, тікелей эфирде жаңалықтар, студияда Бауыржан Бақытбекұлы. Екпе жоқ, есеп бар. Қазақстанда 2 миллион 200 мың азамат тегін вакцина алады, бірақ әуелі екпе табылу керек. Ол отандық болама, шетелдік болама, бәрібір. Үкмет вакцина табылған бетте сатып алуға дайын. Мұны денсаулық сақтау министрлігі мәлімдеді. Ведомство өкілдері алғашқы болып екпе алатындарды жасы 65-тен асқандар, сосын созылмалы ауру бар азаматтар және ақ халаттылар дейді. Әріптесім Рауан Мыңбаевты тыңдайық. Еліміз әлем ғалымдары ойлап тапқан COVID-19 вакцинасына алғашылардың бірі болып қол жеткізеді. Бұл ретте қазақстандықтардың 20%-іне тегін екпе жасалуы тиіс. Қазақстан секілді орта деңгейлі кірісі бар елдерге коронавирус вакцинасы 10-20 доллар көлемінде болады. Бұған тасымалға кететін шығын кірмейді. Қазіргі бағаммен есептесек, қазақстандықтар үшін оның құны 4142 теңгеден 8500 теңгеге тең болмақ. Алайда бағасы алдын-ала белгілі болған вакцинаны әлі ешкім ойлап тапқан жоқ. Жауапты министрлік тек екпенің бірінші кезекте кімдерге жасалатынын мәлімдеді. Олардың қатарында жасы 65-тен асқандары, жүрек қан тамырлары, қан диабеті, өкпе ауруына шалдыққандар және медицина қызметкерлері кіреді. Айта кетерлігі, коронавирусқа қарсы вакцинаны қазақстандық ғалымдар да жасап қойған. Бұл өкпені ғалымдар алдымен өздеріне егіп, сынақтан өткізіп жатыр. Алдында жануарларға егілген еді. Бөлім және ғылым министрлігі қаражат жағынан басқа жұмысына қажетті бүкіл ана реагент болсын, лаборатория болсын, басқа жағдайын, бәрі ол жағдайын, материалдық жағдайын бәрін жасадық. Үкімет жасады бірінші кезекте ол жағдайды. Қаражат бөлдік, керекті лаборатория сатып алынды, керекті реактивтер, керекті дәрі-дәрмек, керекті жануарлар. Екеуі жасалды, екеуін жасап жаттыр. Олар жасалғаннан кейін тағы дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына протоколы жіберіледі. Олар жан-жақты тексерет, тағы үшінші ғып енгізет кандидатты, төртінші ғып енгізет кандидатты. Комитет төрағасының айтуынша, ғалымдардың жағдайы қалыпты, өздерін жақсы сезінеді. Дегенмен, отандық вакцинаның тиімділігі жайында айтуға әлі ерте. Оның үстіне жасалу жолы құпия, жария етілген жоқ. Рауан Мыңбаев, хабар 24. Осы коронавирус індеті өршіген кезде елде дәрі-дәрмек тапшы болып, алыпсатарлардың қаптап кеткені рас. Мемлекет басшысы бұлардың жолын кесуді бұйырды. Қиын қыстау шақта оңай олжаға қарық болғысы келгендер алысқа бармай шетінен тұтылды. Не керек, президент пәрменіне сәйкес жүргізілген тексерулердің нәтижесінде заңсыз айналымнан 9 миллион 600 мыңдай маска, 65 мың литр антисептик, 819 миллион теңгенің түрлі дәрілік препараты тәркіленді. Сөйтіп, бұл заттар аумақтық денсаулық сақтау органдарына берілді. Мұндай дерек қауіпсіздік кеңесінің аппаратында өткен жиында айтылды. Кеңесте бұдан бөлек коронавируспен күрес үшін бөлінген бюджет қаражатының мақсатты жұмсалуын бақылау жайы, сосын қаржы пирамидаларына қарсы жасалып жатқан жұмыстар қаралды. Қауіпсіздік кеңес төрағасының көлеңкелі экономикаға қарсы әрекеттердің кешенді тәсілін ұйымдастыру және заңсыз айналымды тыю жөніндегі тапсырмасын орындау мәселесі де сөз болды. Павлодар облысындағы Ақсуда провизорлық орталық жабылды. Мұнда вирус жұқтырған науқастар айтарлықтай азайған. Соған байланысты 160 орындық екі провизорлық орталық жұмысын тоқтатты. Олардың біреуі Ақсу электростанциясының емдеу сауықтыру орталығы жанынан ашылған еді. Мекеме пневмонияның орташа ауыр түріне шалдыққан 70 науқасты қабылдады. Екі күн бұрын мұнан ең соңғы науқас жазылып шықты. Жалпы Ақсу қаласының аумағында 230 орындық орталық жасақталған. Онда 800 адам емделді. Провизорлық бөлімшеден соңғы науқас шығарылған соң ғимарат залалсыздандыру препараттармен толық өңделді. Қазіргі таңда орталық жабық тұр. Егер эпидемиологиялық жағдай осымен тұрақталған болса, онда қалыпты жұмысымызға қайта ораламыз. Ал жағдай күрделенген жағдайда қайтадан провизорлық стационарға айналамыз. На случай ухудшения эпидобстановки. Егер аймақта эпидемиологиялық жағдай күрделенсе, қалалық аурухана 160 төсектік провизорлық госпиталь жасақтауға дайын. Ол медициналық жабдықтармен, дәрі-дәрмектермен толық қамтамасыз етіледі. Бізде қажетті препараттар қоры жеткілікті деңгейде. Алматыда қоғамдық көлікке бетпердесіз кірген жолаушыларды енді онлайн камералар бақылайтын болды. Автобус ішіндегі видео арнайы диспетчерлік орталыққа түсіп отырады. Бүгін қаладағы мониторингтік топ халық көп жүретін орындар мен аялдамаларға рейд жүргізген еді. Соның барысын тілшімізден білейік.
Сүйінбай мен Райымбек даңғылындағы мұна аялдамада адам аяғы азайған емес. Сондықтан тауарлар мен қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау департаменті, жергілікті полиция және әкімшілік өкілдерінен құралған мониторингтік топ осы аялдамаға тоқтайтын қоғамдық көліктерді тексерді, яғни бетпердесі жүрген жолаушыларды анықтады. Нәтиже көп күттірмеді. Мен сумкамда просто маска забыла одеть. Я забыла одеть просто. Ал автобустың артқы жағында алаңсыз отырған мына кісі камераны көре сала қалтасындағы бетпердені шығара бастады. Қоғамдық орында құқық бұзғаны үшін жолаушы жолдан қалып хаттамаға қол қойды. Кейбір автобус жүргізушілерінің өзі санитарлық эпидемиологиялық талаптарды дұрыс орындамай, ара тұра бетперделерін шешкені үшін айыпты болды. Бір сағаттың ішінде екі хаттама толтырды. Әкімшілік құқық бұзушылық туралы хаттама. Ол хаттамада екеуі не толтырылып, бүгін базаға салынады. Базадан кейін, салғаннан кейін 7 күннің ішінде үлгерсе 41670 теңге болып төленеді. 7 күннен асып кетсе, 8-ші суткадан арғарта кетсе, онда 83 мыңға төлейді. Кеме жүргендер көп қой қараңыз. Бірақ ол дұрыс емес. Кеме жүрсе өзі үшін, әркім өзінің денсаулығы үшін кеме жүру керек қой. Әркім өзін қорғаса, барлық адам ауырмайды, барлығы да жақсы болып кетеді. Қоғамдық көлікте санитарлық эпидемиологиялық ережелердің сақталуын бақылау үшін Алматыда жаңа пилоттық жоба іске қосылды. Әзірге бұл бір бағыттағы автобуста ғана. Ақылды камералар бетпердесіз жолаушыларды ғана емес, ара қашықтықтың сақталуын да қадағалайды. Бұл бейне камералар арқылы диспетчерлер салонда бетпердесіз немесе бар бетпердені дұрыс тақпай отырған жолаушыларды анықтай алады. Сөйтіп олар қашықтықта отырса да сол көліктің жүргізушісіне құқық бұзған жолаушы туралы хабар береді. Ал автобус жүргізушісі мұндай жолаушыларды түсіріп кетуге құқылы. Пилоттық жоба арқылы соңғы 3 күннің өзінде 52 адамның бетпердесіз, ал 89 жолаушының оны дұрыс кимеген анықталған. Ал мониторингтік топтың рейдтік жұмыстары қала бойынша әлі де жалғасуда. Сондықтан 100 теңгенің бетпердесін кимеймін деп 83 мың теңге айыппұл төлеп жүрмеңіз. Алуа Махамбет, Сержан Жұмабаев, хабар 24, Алматыдан. Қауіпті кесел жұртқа да билікке де оңай тиіп тұрған жоқ. Үкімет вирус таралмау үшін карантинді қатайтып жатса, ел табысынан айрылдым деп қынжылады. Спортшылардың да өз айтары бар. Фитнес залдары қашан ашылады? Бұл сұрақ тек спортшыларды ғана емес, осы кәсіптен нәсібін тауып жүрген азаматтарды да қатты алаңдатып отыр. Қыруар қаржыға ғимарат пен спорттық жабдықты сатып алған олардың бизнесі тоқтап қалудың азақ алдында тұр. Елордалық Елдар Әжетов кәсіби бодибилдинг шебері. Осы спорт түрімен 23 жылдан бері айналысып келеді. Бірақ соңғы жарты жылда бірде бір жарысқа қатыса алмады. Себеп карантин. Тренажер залдары да жөнді жұмыс істеген емес. Соған қарамастан Елдар ашық аспан астында жаттығып жүр. Я тренирую 6 раз в неделю. Әдетте аптасына 6 рет айналсам. Себебі мен үшін спорт тұрақты өмір салды. Наурыз айында алғашқы карантин басталған кезде өз үйімнің кіреберісіне орнатылған спорттық жабдықтарды жаттығып, бірінші қабаттан 11-ші қабатқа дейін жүгіріп жүрдім. Бірақ залда дайындалған мен салыстыруға келмейді. Ал бұл Алматыдағы жабылудың азақ алдында тұрған тренажер залдары. Карантин тәртібі екінші мәрте енгізілген кезде есіктерін қайта жабуға мәжбүр болды. Работали мы с жесткими ограничениями. Қатаң шектеулер кезінде жұмыс істедік, арақашықтық сақталды. Біздің статистика бойынша келушілердің арасында коронавирусқа шалдыққандар болған жоқ. Тек бір адамның бойынан ғана аурудың симптомсыз түрі анықталды. Оның өзінің вирусты қайдан жұқтырғаны белгісіз. Фитнес залы иелерінің айтуынша, келушілер арасында вирус жұқтыру дерегі басқа орындармен салыстырғанда әлдеқайда төмен. Мұны әлемдік зерттеулерге қарап білуге болады. Мәселен, ақшта 3000-нан астам тренажер залы тексеріліп, онда спортпен айналысушылардың тек 0,3%-нен вирус анықталғаны. Мы бы хотели. Елде карантин біткен бойда фитнес залдары алғашқылардың бірі боп жұмысын бастаса дейміз. Себебі біз ауырған адамдардың қайта қалыпқа келуіне көмектесеміз. Одан бөлік қалғандарының да иммундық жүйесін нығайтуға сеп боламыз. Бізде шығын көбейіп кетті әрине. Қазақстан бойынша әр өңірді жүздеген қызметкеріміз бар. Бәрі жұмыссыз отыр. Медицина мамандары болса, фитнес залдарын ашуға әлде болса ерте дейді. Себебі мұндай орындарда санитарлық тазалықтың дұрыс сақталып, адам денсаулығына кері әсер етпесіне ешкім кепілдік бере алмайды. Кондиционерді қосу да қазір опасно болып тұр ғой өзінде. Көрдіңіз ба?
кондиционерді қосса, анау одан сайын терлеп тұрған адамды одан сайын зиян қылып жүрмей ма деп саудадан қорқасың ғой мысалы. Ал енді мына дезинфекцияға келетін болсақ, мына әрбір спорттың өздерінің жабдықтарын гантельдері бар, иә, мысалы, одан кейін турниктер бар. Әрбір адам ұстаған соң қайта-қайта оны обработканы кім жасап отырады? Демек, елдер секілді спортшылар тренажер залдарына жақын уақытта кіре алмауы мүмкін. Бұған тек уақыт төреші. Рауман Мыңбаев, Ержан Қанапияұлы, хабар 24. Наурыздың 16 мен тамыздың 5 аралығында елімізде тұрмыстағы зорлық-зомбылықтың 241 дерегі тіркелген. Өкінішке қарай 33-і қайғылы жағдаймен аяқталды. Бұған дейін де айтқан біз, отбасындағы ұрыс-керіс әсіресе карантин кезінде жиілеп кеткен. Бір демде 41% артыпты. Әріптесім Бақыт Топтаева осы түйткілдің тереңіне үңілді. Үйдегілерге жұдыры қала жөнелу, балашағаға қоқан лоқы көрсету жайы жыл сайын артып барады. Соңғы 5 жылда тұрмыстағы зорлық көрсету дерегі 2 есе өскен. Мәселен, 2015 жылы әлімжеттіктің 412 дерегі тіркелсе, былтыр 898-ге жетті. Ал биылғы карантин кезінде жағдай тіптен ушыққан. Тұрмыстық зорлық-зомбылық профилактикасы туралы заң үнемі жетілдіріп, Ішкі істер министрлігінің бастамасымен оған 12 рет түзетулер енгізілді. Атап айтқанда, қорғау нұсқамасының қолдану мерзімі 10-нан 30 тәулікке дейін ұзарды. Жергілікті полиция бастықтарынан басқа қорғау нұсқамасын шығару, құқығы учаскелік полиция, ювеналдық және әйелдерді зорлық-зомбылықтан қорғау жөндегі инспекторларға берді. Кешенді шаралар қолға алынғанмен тәртіп сақшылары үйдегі жанжал әбден ушыққан кезде ғана араласады. Шындық осы. Оған қоса кадр мәселесі де қол байлау. Бүгінде 3000 учаскелік полицей жетіспейді. Ауыл аймақтар 1500 тәртіп сақшысына зәру. МВД, акимат, социальные службы. Ішкі істер министрлігі, әкімдіктер, әлеуметтік қызметтер, білім, денсаулық сақтау министрлігі, қорғау және қамқорлық қызметтері. Міне, осылардың барлығы жеке-жеке жұмыс істейді. Бірақ ортақ жүйе жоқ. 3 жыл бұрын оңтүстік Қазақстан облысында қанатқақты жоба іске қосылған еді. Сол кезде Шымкент қаласы әкімдігі жанынан тұрмыстық зорлық-зомбылықты алдын алу және берекесіз отбасылармен жұмыс істейтін арнайы орган құрылған еді. Алайда ол қазір жабылды. Сол сияқты Түркістан облысында да олармен жұмыс істейтін инспекторлар саны қысқарды. Сонда қазір нені көріп отырмыз? Полицейлер тек іс насырға шапқан кезде ғана араласатын жағдай болып тұр. Әзірге елімізде 41 дағдарыс орталығы бар. 29-ы ғана зәбір көргендерге уақыт шапаны. Демек, бір қатар өңірде берекесіз үйден кеткен балашағалы қыз келіншектің барар жер басар тауы жоқ. Ішкі істер министрлігі жергілікті әкімдіктермен келісе отырып, карантин кезінде оларды қонақ үйлерге орналастыруға жағдай жасап уақытша амалдады. Десе де, тұрмыстағы әлімжеттік мәселесі өзектілігін жоғалтуы екіталай. Бақыт Топтаева, хабар 24. Асығыс тірлік, сапасыз құрылыстан әбден шаршадық. Бұл Түркістан облысының Арыс қаласындағы ГРМ шағынаудан тұрғындарының жанайқайы. Жұнжаев көшесінің тұрғындары былтырғы жарылыстан кейін жауапты мердігерлер үйімізді толық бітірмеді. Шала істелген іс аяқсыз қалды дейді. Осы өңірдегі тілшіміз Жандос Жұмабек тұрғындарымен арнайы барып тілдесіп мән-жайды біліп қайтты. Марина Геннадиевна бірінші топ мүгедегі Жұмжайып көшесіндегі 16 үйде тұрады. Мұндағы баспаналардың барлығы 4 отбасылық. Былтыр жарылыс болған кезде үйлері қирап, жарамсыз болып қалған. Мемлекет ескі үйдің орнына жаңасын салып беріпті. Арбаға таңылған әйел мердігер мекеменің жұмысы толық аяқталмаған, көбі шала істелгенін айтады. Мен мұндағы құрылыстың сапасыз жүргізілгенін айтқым келеді. Үйге орнатып берген пештері тартпайды. Жылу жүйесі де мардымсыз. Қабырғалары сыз тартады. Еденнің жақтауларын қақпаған. Есік терезелері дұрыс жабылмайды. Соны қайтадан дұрыстап берсе деген тілегіміз бар. Ал осы көшеде тұратын Ольга Владимировна болса, баспанамыздың құрылысында мін жоқ. Барға пеште болып тұр. Дұрыс орнатпаған дейді. Хочу сказать, что үйімді жақсы салды. Оған рахмет айтамын. Бірақ пеш оңбады. Ес ішке ұрады. Тағы да болса, есік тереземіз осы жерде орналасқан. Ашып желдетіп аламыз. Ал пеш іште болса не болар еді? Осыны жөндеп берсе дейміз. Ал осы көшедегі 15-ші үйдің тұрғыны Өтеген Нұралбекте пештің дұрыс жанбайтынын айтады. Ауызғы үйдің ішін толық бітірмей кетті деп мердігер мекемеге ренжулі. Мынау бітірмей кеткен жері. Ана қалғаны рахмет бітіріп берді, мынау 4-ші бөлімін бітірмеді. Мынау тұрғаны. Ана пеші жанбайды. Ана үйден қостық. Әкеген пеші тұр міне. Осы бөлімін бітіріп берсін бізге, болды. Басқа болды. Шілей көп не сұрап атқан жоқпыз.
Осы көшенің тағы бір тұрғыны Зарина Анастасовна жаңа баспана салып берген үшін мемлекетке алғыстан басқа айтарым жоқ. Егер өзім болсам, бұндай үйді өмір бойы сала алмас едім. Оған шамамда қаржымда жетпейді. Ең бастысы бас аман. Қалғаны орна келеді дейді. Дом построили, подняли. Дом у нас теплый, чистый, уютный. Үйіміз жылы, таза, әрі жарық. Жаман деп айтуға аузым бармайды. Шынымды айтсам, бұрынғы үйіміз ескі болатын. Мынадай зәулімей салып берген үкіметке рахмет. Осында жұмыс деген мердігер мекеменің құрылышылары да аянып қалмады. Барлығын ойдағымыздай істеп берді. Бұл үйлердің барлығы 9-ші секторға қарайды. Оған Нұрсұлтан қаласы жауапты. Мұнда 20-ға жуық әртүрлі мердігер компания жұмыс істеген. Естеріңізде болса, былтыр осы сектордың жұмысы көп қалынған болатын. Құрылыс қар түскенге дейін жалғасты. Халықты тезірек үйіне кіргізу үшін асығыстыққа да жол берілген. Бірақ барлық кемшілікті жоямыз дейді мердігер мекеме өкілі. Үйлерді салған кезімізде майда шүйделер қалған кез жерлері бар, оны істеп береміз деп уәде бергенбіз. Біз ерте келейін дегенде келе алмаған себебіміз мынау, өздеріңіз де білесіз, эпидемияға байланысты келе алмай жатырық. Құдай қаласа осы эпидемия біткен соң майда шүйде қалған нәрселердің бәрін істеп беріп кетуге міндеттіміз. Асығыста болды, өзіңіздеріңіз де білесіздер. Халықты көшеде қалдырмау болды, кіргізу керек болды, үйінің ішінің бәрін істегенбіз. Енді сол сырт жақтарында қалып кеткен нәрселері бар, оны істеп беруге міндеттеніп отырмыз. Ал Арыс қалалық құрылыс бөлімінің мамандары барлық кемшіліктер туралы жауапты мердігерлерге ескертілгенін айтады. Карантин мерзімі аяқталған соң олқылықтар орнына келеді деп отыр. Қалып кеткен жұмыстар бойынша ақаулар шығып жатыр, және ол бойынша мердігерлерге келісімшартта көрсетілген 5 жылдық гарантиялық сұрақтары бар екендігіне хабарладық. Ол мердігерлер қазіргі таңда кішкене тоқтауда карантинге байланысты. Қазіргі уақытта технозорларға да біз айттық, барлық толығымен жұмыс жасалатынын олар хабарлады. Айта кетейік, Арыс қаласында 8000-нан аса үй бар. Былтырғы жарылыс кезінде соның 7000-нан астамы зақымданып қалпына келтірілді. 400-ден аса баспана қайта салынды. Мұнда құрылыс алаңында 500-ден астам компания, 10000-ға жуық құрылысшы жұмыс істеді. Жандос Жұмабек, Ерболат Әбіш, Хабар 24, Түркістан облысынан. Петропавлдағы Солнечный 2 шағын ауданына жарық беріле бастады. Майшамға телмірген тұрғындардың жанайқайын осы өңірдегі әріптестеріміз бірнеше мәрте көрсетіп, мәселе көтерген еді, сөйтіп сыннан нәтиже шықты. Қазір жаңа ауданға электр қуаты тартылып жатыр. Қосалқы станцияны іске қосу үшін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі монополистермен бірлесіп жұмыстар атқаруда. Біз оларға хат жібердік. 10 күн ішінде бұл сұрақ толықтай шешіледі. Көптен күткен мәселе шешімін тапты. 10 күннен асып кетсе де бұл жолы жауаптылар сөздерінде тұрды. Бастысы халық жарыққа қосылып жатыр. Солнечный 2 шағын ауданындағы электр жарығы мәселесі тұрғындарды 3 жылға жуық мазалаған болатын. Енді міне тұрғындардың көптен күткен армандары орындалды. Осы уақытқа дейін майшам жағып келген халық бүгіннен бастап электр қуатын тұтына бастайды. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша қала іргесіндегі бұл ауданға 200-ге жуық үй тұрғызылды. Оның тек 14-інде ғана жарық болған еді. Оның өзінде халық электр қуатын құрылысшылардың уақытша трансформаторынан алып келген. Енді міне мамандар ауылдағы қосалқы станцияларды бірте-бірте іске қосуда. Будем ждать новостей с Хабара. Хабар арнасы жағымды жаңалықтың жаршысына айналды. Осы мәселені сіздер талай мәрте көрсетіп, осы уақытқа дейін мониторинг жасап келдіңіздер. Сыннан ол нәтиже шықты. Әлде сенер алмай отырмыз. Жұрт 8 айлап жылдап жарықсыз отырды ғой. Енді міне өркениетке қол жеткізіп жатырмыз. Үлкен рахмет. Бұл тек басы ғана. Жарық қосылған соң жауаптылар көшелерге су өткізгіш құбырлар орнатпақ. Бұл дегеніміз өркениеттің ауылы алыс емес. Будут проведены работы по устройству ливневок. Көшелерге суағарлар салынады. Қазір оған қажетті қаржы есептеліп жатыр. Кейін тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы бөлімі осы шаруамен айналысатын болады. Кейін абаттандыру жұмыстары да басталады. Жолдарға қиыршық тас төсемекшіміз. Айта кету қажет, жаңадан бой түзеген ауданға инфрақұрылымдық жерлер тарту үшін ел қазынасынан 2,6 миллиард теңгеден астам қаржы жұмсалды. Самат Қайырденұлы, Руслан Алиев, Петропавл, Хабар 24. Жаркенттегі жағымсыз иіс мәселесі шешілді. Халықтың шағымын ескерген экология министрлігі арнайы комиссия құрып, Алматы облысына барды. Белгілі болғандай, қаланың ауасын бұзып, тұрғындардың тынысын тартқан жүгеріңдеу зауыты тиісті экологиялық сараптамасыз жұмыс деген. Бұл үшін нысан басшылығына айыппұл салынды. Ал қолқаны қабар иіске жеке қоқыс тазарту құрылғысының болмауы себеп.
Экологиялык реттөө жана бакылоо комитетинин төрагасы Зулфухар Жолдасовдун айтуунча, мында буган дейин калалык коммуналдык тазартуу нысандары кызмет көрсөткөн. Алайда ластагыч заттардын көптүгүнөн 2 жыл мурун келисим бузулупту. Кәсіпорын башлығы қазір тазарту нысандарының салып жатқандығын айтты. Енді олар жергілікті әкімдікпен бірге жол картасын құрып, сүзілген қалдықтарды ғана тастауға, сосын сүзу алаңын қалпына келтіруге міндеттелді. Жаркен тұрғындары бізге бірнеше рет шағым айтты. Жүгерін өңдеп, крахмал алатын зауыт қалдықтарын мына жерге төгеді екен. 18 жылға дейін олар коммуналдық коллекторға төгіп келген. Бірақ мұнша көп қалдықты олар қабылдай алмаған. Міне, іріктелген заттар қаланың ауасын бұзып тұр. Енді біз кәсіпорынды толықтай тексереміз. Бұған дейін кәсіпорын заңсыз жұмыс істеп келді. Енді күзде өндіріс көлемі еселенеді. Сол кезде қалдықтардың мөлшері шамадан асатыны анықталса, кәсіпорын жабылуы бек мүмкін. Қостанайлық дейхандар егінге орақ салды. Қазірдің өзінде 30 мін гектарға тақау халқа бұрылған алтын дәннің алды қырманға ғиылды. Күздік бидайды жинап алғандар баршылық жалпы бұйыл аптап ыстыққа қарамастан шығым жақсы. Сарыкөл ауданында дейхандар әр гектардан 13 центнерден өнім жинап жатыр. Эдуард Дуреченский жеранан айылап, оның қырымен сырын жетік менгерген тәжірибелі шаруа. Биылғы дән себі жұмыстарын уақытылы бастап, уақытылы аяқтады. Өткен жаздағы қуаңшылықта басқалар сияқты шығынға батқан жоқ. Бір гектарынан 14 центнер астық жинап алды. Биыл маусым айында 3 апта бойы 38 градус ыстық болды. Одан кейін екінші толқыны басталды. Әрине шығын бар, бірақ элита тұқымдарын себудің нәтижесінде алқаптардың басым бөлігін сақтап қалдық. Күйіп кеткені шамалы. Шаруа биыл 10 мыңды гектар алқапқа дән сіңірді. Түсімі былтырғыдан кем болмайтынына сенімді. Алдағы жауапты науқанға сақадай сай. Қыркүйекте болатын жауын шашын ғана кедерге келтіруі мүмкін. Былтыр күзгі жиын терім 2 айға созылып, шығынға батқан жайымыз бар. Техникамыз дайын тұр. Сарыкөл топырағы қашанда құнарлығымен ерекшеленеді. Былтыр аудан үздік үштіктің қатарынан көрініп, гектарынан орташа 16 центнердей өнім жинады. Мемлекеттің көмегі себебінен осы жылдан жылға беріліп жатқан субсидия бойынша өсім байқалады. Біздің ауыл шаруашылығы өндірушілері 1 миллиард 212 миллионға уже тапсырыс берді. Оның қазіргі уақытта 138 миллионы тұқымдар бойынша, 134 миллионы жаңағы минералдық тыңайтқыштар бойынша. Олардың бәрі жаңағы қолдау порталы арқылы беріледі. Аудан күзде егілген бидайды толығымен жинап алды. Шығымдылығы жоғары болғандықтан оның үлесі тағы 2 мың гектарға ұлғайтылмақ. Данияр Султанұлы, Сергей Трахтенберг, Қостанай облысы, хабар 24. Ал Ертіс өңірінің шаруалары көкөніс жинауға кірісті. Биыл қызылша, орам жапырақ пен картоп жылдағыдан ерте піскен. Суармалы егіс алқаптарында әр гектардан 35 40 центнер картоп алынып жатыр. Үш ай бойы бір тамшы тамған жоқ. Орташа температура 35 градустан төмендемей тұр. Топырақтың қызуы одан да жоғары. Қуаңшылық салдарынан көп жер күйіп кетті. Агрономдар биыл маусымның күрделі болғанын айтады. Еңбек зая кетпес үшін егіс алқаптарын күніне бірнеше мәрте суаруға тура келді. Полив был безостановочный. Үздіксіз суарып жатырмыз. Қалай етсек та аптап ыстықтың әсері тимей қоймайды. Мұндай жағдайда өсімдік күйзеліске ұшырайды. Соған қарамастан өнімнің көрсеткіші жаман емес. Қолайсыз ауа райына шамамыз келгенше қарсы тұра білдік. Бүгінгі таңда картоптың ерте пісетін түрінен 1,5 мың тонна өнім жиналған. Ол ұзақ сақтауға жарамайды. Сондықтан егіс алқаптарынан тікелей базарларға жөнелтіледі. Шаруашылықта жер өңдеу жұмыстары қатар жүргізіліп жатыр. Бұл жаңа технологиялардың жемісі. Картоп жиналған алқаптар жыртылып келесі маусымға дайын тұр. Бұл көктемде артық шығынға жол бермеудің амалы. Бірден топырақты дайындап қоямыз. Бізде өңделетін жер ауқым өте көп. Жер жырту жұмыстары қара күзге дейін жалғасады. Мұнда өсімдік саласындағы озық технологиялар мен заманауи ауыл шаруашылық техникаларына баса мән беріледі. Осының арқасында мол өнімге қол жетті. Енді 10 күнде көкөнішшілер 40 қабат пен қызылша жинауға кіріседі. Не хуже, чем прошлый год. Қуаңшылық үш айға созылды. Күніне бірнеше мәрте суаруға тура келді. Бұл қалыпты жағдайдан анағұрлым жоғары. Халықта кебісе жыл барлық сала үшін қиын жыл болады деп тегін айтылмаған. Пандемия жағдайында жұмыс істеп жатырмыз. Өте күрделі кезеңге тап болдық. Бірақ біз бәрін жеңеміз. Жақсылыққа сену керек.
Шаруашылық елімізде қалыптасқан жағдайға қарай картопты мейлінше арзан бағаға өткізіп отыр. Бір келісі 65 тенге, ал оның нарықтағы бағасы 2 есе қымбат. Қарлығаш Қасиетова, Марат Егіліков, Хабар 24, Павлодар облысынан. Әзірге айтарымыз осы, эфирде қайта жүздескенше.